Жақында төңірегін тау қоршаған, төрт түлігін берекелі кәсібіне айналдырған Алматы облысы Райымбек ауданындағы Көкпел ауылына барып қайттық. 150-ден астам шаңырақ қоныс тепкен бұл мекенде жаңа мешіт салынып, дүбірлі той өтті. Ауыл жастарының қаражатымен салынған құлшылық үйі бұл. Қақпақ ауылдық округінде екі елді мекен орналасқан. Оның ішінде Көкпел елді мекенінде 856 халық, 150-ге тарта түтін тұрады. Бұл жердің халқы 100% қазақтар. Мына ауыз біршіліктері ең жоғарғы деңгейде, ұйымшылдықтары өте керемет. Осы ұйымшылдықтың арқасында, ауыз біршіліктің арқасында бүгін ауылымызда үлкен Алланың жердегі үйі, бүгін мешітіміздің салтанат ашылу болайын деп атыр. Игі іс-шараның ашылу салтанаты Құран аяттарымен басталды. Көкпел ауылының құрылғанына биыл 40 жыл. Соған орай мерекелік бағдарламалар ұйымдастырылып, кішігірім қойылымдар қойылды. Дүбірлі тойға жан жақтағы ауылдармен қатар қаладан келіп жатқан қонақтардың да қарасы көп. Ауылда үш бірдей саябақ ашылды. Ол да осы жастарымыздың еңбектерінің жемісі дейді ауыл тұрғындары. Сонымен қатар жұртшылықты жақсылыққа насихаттау барысында спорттық ойындар да өз жалғасын тауып жатты. Жараған жүйрік жарыс жолына шығып, боз кілем жайылып, палуандар күрестірілді. Волейболдан турнир өтті. Ауданнан аттар келді, көкпар командалар келді. Жарыстың қолдан келгенімізше жарыстың барлық түрін өткізіп, қазақтың ұлттық ойындарын насихаттауға тырысып жатыр осы тойымыздың арқасында. Бір жыл уақыт аралығында салынған мешіттің ішіне 100-ге тарта адам сыяды. Халық биылғы Рамазан айында ерекше құлшыныспен қарсы алмақ ниетте. Біз осыған дейін талай жерде мына Алланың 5 уақыт намазымызды көрінген осының ар жерінде оқытып жүрдік. Міне контордың, тастап кеткен контордың, ес контордың үш комнатасын мешіт жасап соған да оқыдық. Міне қысым күндері жаңағы 10 шақты қариямыз бар еді, соларға жылы жер керек болды. Міне жағдай да керек болды. Міне жағдай түзеле бастағаннан кейін біз бір мешіт үйін салайық деп армандадық. Алланың көмегінің арқасында бір қариямыз осында Мамырханов деген кісі, Қалбас деген кісі. Өмірінің өтерінде 6-7 баласы бар еді, соған өсиет етіп қалдырыпты. Осы Көксайда бір мешіт жоқ. Сендер әлдісіңдер ғой, бір мешіт үйін салып беріңдер деп. Соның балалар мақұл депті. Туған жерге туың тік. Ауыл жастарының жасар жақсылықтары, тындырар жұмыстары әлі де көп. Көк күмбезді мешіттің салынуы иманды ұрпақтың өсіп келе жатқандығының көрінісі. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Кімде-кім жер бетінде Алланың үйін салуға атсалса, Алла Тағала ол кісіге жұмақтан орын дайындайды деген. Ел еңсесін тіктер ер азаматтар аман болсын. Медет Жұмабаев, Нұрбол Айтмұхамбетов, Асыл Арна.